Соңғы екі жылдағы эпидемиологиялық жағдайға қарамастан облыс орталығының экономикасында оң көрсеткіштер бар. Бұл туралы Петропавл қаласы әкімінің орынбасары қалалық актив кездесуінде айтты. Жиында мемлекет басшысының жолдауы талқыланды. Өнеркәсіпте өндірілетін өнім көлемі биылғы жылы 9% ұлғайды. Инвестиция тарту 44%-ке артты. Пайдалануға берілетін тұрғын үй саны 15% өсті. Құрылыс саласында көрсеткіштер 32%-ке ұлғайды. Он көрсеткіштерді атап өткен қала әкімінің айтуынша, әр салада жұмыстар жоспарға сай атқарылып келеді. Мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауында бизнесті дамытуға ерекше назар аударды. Петропавлда бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында бірқатар жұмыс атқарылып жатыр. Программе «Дорожная карта бизнеса». Бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында 541 жоба бойынша кәсіпкерлер 11 миллиард 14 миллион теңгеден астам соммаға қолдау көрді. Қарапайым заттар экономикасы аясында 5 жобаны қаржыландыру мақұлданды. 4 жоба қаржыландырылды және жүзеге асырылып жатыр. Бұл шаралар жұмыс істеп тұрған шағын және орта бизнес субъектілерінің санын 16 мыңға дейін ұлғайтуға мүмкіндік берді. Пандемия кезінде қысқа мерзім ішінде Петропавлда 200 төсек орынға арналған жұқпалы аурулар ауруханасы салынды. Осы жылдың соңында 500 орындық жаңа көпбейінді аурухана пайдалануға беріледі. Полным ходом идет строительство поликлиники на 250 мест. Береке шағын ауданында 250 орынға шақталған аурухананың құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Дәл осындай нысан жас өркен ауданында да бой көтереді деп жоспарланған. Дәл қазір оған бөлек жер дайын. 2021 жылы 26 заманауи жабдықты сатып алуға 1,5 миллиард теңге қарастырылған. Бұл сапалы медициналық қызмет көрсетуге көмектеседі. Жиында ұстаздардың еңбекақысы да сөз болды. Биыл 3 мыңнан астам педагогтың еңбекақысы 25%-ға өскенін атап өтті қала әкімінің орынбасары. Сонымен қатар педагогикалық шебер үшін мұғалімдерді ынталандыруға бюджетте 1 миллиард теңгеден астам қаражат қарастырылған. Қала активінің отырысында президент Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауында вакцинациялауға ерекше назар аударғаны айтылды. Ұжымдық иммунитетті дамыту үшін халықтың 60%-ын егу керек. Петропавлда бұл көрсеткіш 73%-ға жетті. Бұл бағыттағы жұмыстар жалғасын таппақ. Майгүл Сейілбек, Илья Кудряков, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.